Тараз шаһардан. Ойбай, қуып кеткенсің ғой. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге Джонни KZ. Қалайсыздар? Арнаға тіркеліп, лайк басып, осы видеоны до конца көрейік. Кеттігенше. Иә, достар, атау біртүрлі жазды меніңше. Тракторшының махаббаты деген. Енді нормально атау деп ойлаймын. В общем, атау сіздерге ұнаса, комментарий жазып кетіңіздер. Достар, арнаға тіркелейік. Мен осы ойын ойнағым келіп кетті. Бұрын бұл ойынның біз түбін түсіргенбіз. Достар, если что, бұл екіншісі екен. Давай ойнап көреміз. Давай, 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 жетсеші. Тракторшының махаббаты, махаббатын жоқ дейсің ғой. Ей, тез бол, құлайсың ғой, вообще құлап бара жатасың ғой, достар. Мына өте қиын ойын. Маған ұнамайтыны, ана ұқсап өлетінің ұнамайды. Алдыңғы дөңгелегің тартылып кетеді екен де, жабысасың жерге одан кейін. Ё-моё, достар, қайтадан бастайтын болдық. Жарайды, достар, қайтадан бастаймыз. Короче, ше, машиналар сатылмайды екен бізге. Ё-моё. Қайсысын алсақ болады? Мыналарды алынбайды екен. В общем, бір зат алу керек сияқты ғой бізге. Жарайды, достар. Біз ендеше жалғастырамыз. Тфу, түкіріп тастайық. Достар, в общем, короче, осы видеоға тағы да смело 10 лайк басып тастаңыздар. Сол кезде мен осы видеоның екінші сериясын шығаратын боламын. Біз ендеше кеттік. Достар, мен, короче, мен далада жүрмін, сондықтан да дауыстар естіліп жатса, айып етпеңіздер, видеоны шығарып тастайын дедім. Далада да дубляж жасап жатырмын. Вообще, короче, сонда видео түсіріп жатырмын, достар. Арнаға тіркелейік. Қазір біз алдыға, ойбай, ну, нормально, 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 достар. Достар, ну, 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 нормально, нормально, достар, кепкамыз ұшып кетті ғой, ё-моё, құламана десе. О, ту, ту, ну, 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 тарт, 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 тартсайшы, бро, бро, тартсайшы. Ё-моё, достар, в общем, бүгінгі видео соңына да жетіп бара жатқан сияқты. Арнаға тіркелік. Ой, достар, короче, өліп қалдым. Достар, бүгінгі видео соңына жетті. 10 лайк басайық, комментарий жазайық, тіркелейік, давай.